Бүгін Алматыда зиялы қауым өкілдері Ұлттық ғылым академиясында бас қосты. 25 жыл бұрын дәл осы ғимаратта тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ұлттық ғылым академиясының академигі болып сайланды. Өткені тұңғыш президенттің докторлық жұмысы ел экономикасының жаңа бағытты өзгеруін діттеген реформаның негізі болды. Осы және өзге де тың деректер туралы жазылған библиографияда Нұрсұлтан Назарбаевтың өмірі мен қызметі, стратегиялық бағдарламалары, түрлі басылымдарда жарияланған мақалалары жинақталған. Жиында елбасы кітапханасы мен Ұлттық ғылым академиясы арасындағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Бұның маңызы өте зор, өйткені бұл Қазақстан ғылымының халықаралық аренаға шығып, үлкен алпауыт мемлекеттермен тең дәрежеде ғылыми қауымдастық құрып, мега проектілермен бірлесіп жұмыс істеуге, жалпы адамзатқа қажет ғылыми зерттеулерді өткізуге көмегін тигізеді.